қайырлы күн қымбатты әріптестер қымбатты достар бүгін біз кәсіпкерге кез келген аудиторияға өзіне маңызды ақпаратты жеткізуіне септігін тигізетін дағдылар туралы айтамыз бұл презентациялық дағдылар және ораторлық шеберлік басқаша айтқанда көпшілік алдында өзіңді қалай көрсетіп қалай әңгімелесу керек презентациялық дағдыларды бастайық бұл курста мен нақты мақсаты бар арнайы дайындалған таныстырылым туралы айтамын презентация не үшін қажет кәсіпкерлер әдетте қандай жағдайларда сөз алады бірінші тауар қызмет түрі немесе жоба туралы ақпаратты жеткізу үшін екінші бизнес жоспарды таныстырып инвестиция тартқан кезде үшінші серіктестермен стратегиялық қарым қатынас орнатқан кезде төртінші қоғаммен болашақ тұтынушылармен сенімді тілектестік қарым қатынас орнатқан кезде бесінші кейде коммерциялық ұсынысты таныстырылым түрінде жіберуді өтінген кезде алтыншы басшылар кейде командасына стратегиялық міндеттер мен міндеттемелерін таныстырған кезде жетінші кәсіпкерлер кейде бизнес форумдарда кәсіпкерлік клубтарда және бизнес қауымдастықтарда сөз алған кезде жай ғана сөз алып қажетті ақпаратты слайдсыз жеткізуге болмай ма әрине болады бірақ олай қажет емес қарапайым презентацияны әзірлеу көп еңбекті қажет ететін үрдіс аса қиын деуге болмайды бірақ көп уақытты алады таныстырылымда түрлі әсерлі дүниелердің болғанын қаласаңыз онда еңбектенуге тура келеді және тілге шешен кей солай жасайды кейде сөз сөйлеп тұрған кезде слайдты қайтесіздер өзім ақ айтып беремін дейді сөз сөйлеп тұрған адам үшін слайдтардың құндылығы неде мен кез келген жағдайда негізделген әдеттегі таныстырылым емес арнайы сөз сөйлеуге дайындалған нақты мақсаты бар презентация туралы айтамын бұл курста мен презентацияны техникалық тұрғыдан көрсете алмаймын тек менің сөзіме үйлестіруші ретінде көріністер ғана болады бірақ сіздер мен осы курсқа қосымша ретінде әкелген презентацияны жүктеп алсаңыздар болады кейін менің айтқанымды естеріңізге аласыздар көпшілік алдында сөйлеу үшін презентацияның неге қажет екенінің бірінші себебі келесіде сөз сөйлеуге таныстырылымды алдын ала дайындасаңыз сіз айтатын сөзіңізді пысықтап тезистер дайындап алдыңыз кейде сол сәттегі жағдайға байланысты сөз сөйлеу оң нәтиже береді дегенмен алдын ала дайындалсаңыз одан да жақсы нәтижеге қол жеткізесіз екінші себеп сөз сөйлегенде слайдтардың көмегі көп олар тақырыпты толықтырып әңгіменің екпінін үйлестіріп жаңылыстырмай маңызды тұстарды ұмытпауға септігін тигізеді яғни сөз барысында сіз қателеспейсіз үшінші себеп біз экран бәсекелестігі дәуірінде өмір сүріп жатырмыз жұмыстан үйге қайтып бара жатқанда телефоннан билбордтардан қанша ақпарат алатындығыңызды еске түсіріп көріңізші телефон бетіне қарап отырғанда сіз мәтінге ме әлде суреттерге көңіл аударасыз ба көптеген адамдар қазір көзбен шолуға әдеттенген ақпаратты қабылдау үшін аудиторияға көру қажет өте үйірімпаз шешен оратор 10-15 минут аудиторияның назарын өзгеге емес өзіне аудара алады егер аудиторияға смартфондардағыдан да қызықты суретті көрсетпесеңіз олар бәрібір телефоннан бас алмайды төртінші себеп слайдтар көбірек ақпарат жеткізе алады мысалы сандар мен маңызды фактілер осы ақпаратты слайдта реттейтін болсаңыздар онда оны оқудың қажеті жоқ сіз жай ғана жағдайды сипаттап бересіз ал слайд оны толықтырады немесе әзіл аудиторияны өзіне қаратып маңызды тезистерді есте сақтауға әзіл кез келген оратор үшін өте жақсы көмекші оның үстіне таныстырылымның көмегімен сіз қосымша пайдалы ақпарат бере аласыз мысалы сіз іргелі компанияның дистрибьюторысыз сіз ең өтімді тауар жөнінде әңгімелейсіз бірақ толық каталогты компанияның сайтынан табуға болады сондықтан оның сілтемесін бересіз сайттың мекен жайын айтасыз ол қалай естіледі кім оны есінде сақтайды ал таныстырылымнан сілтеме бойынша өтіп қажетті ақпаратты алуға болады бүгінде көпшілік qr кодты жиі қолданады арнайы бағдарлама арқылы кодты тіркеп қосымша ақпарат алуға болады кейде сөз сөйлеп тұрған адамның дауысына қарағанда суреттердегі эмоциялар мен көріністер әсерлі шығады радио мен кино бағдарламаларын салыстырсақ сіздің мінбедегі презентацияңыз бен сөйлеген сөзіңізді радиомен салыстыруға болады бесінші себеп адамдар слайдтарды суретке түсіргенді ұнатады слайдтарда қызықты сирек ақпараттар немесе тезистер болса адамдар суретке түсіреді оған қоса онысын әлеуметтік желілерге салып пікірлерін жазады сонда осындай тегін жарнама болып шығады ақпарат шын мәнісінде қызықты болса оны телефонның жадында сақтайды осылайша бұдан қорытынды шығарамыз сөз сөйлеуге арнайы дайындалған үздік таныстырылым сіздің сөзіңіз дәйекті етіп сіздің сенімділігіңізді арттырады тыңдармандардың алдында беделіңізді өсіреді себебі сіз арнайы олар үшін дайындалдыңыз оларға сый құрмет көрсеттіңіз неден бастау керек қалай ойлайсыздар кейбіреу безендіруден бастау керек дейді менің тәжірибем бойынша өз сөзіңіздің мәтінінен бастау керек сияқты себебі сіз слайдтағы мәтінді оқу үшін емес таныстырылымды өз сөзіңізді сүйемелдеу үшін әзірлейсіз көрерменге айтқыңыз келген нәрсені жеткізу керек сіз слайдтағы мәтінді оқу үшін емес таныстырылымды өз сөзіңізді сүйемелдеу үшін әзірлейсіз сөзіңіздің мәтінін дайындамас бұрын алдымен мақсатыңызды айқындап алыңыз таныстырылымды не үшін жасап жатырсыздар деп сұрасам сіз не деп жауап бересіз көпшілік ақпараттандыру үшін көрсету үшін менің жобам ең үздік деп жауап береді бұл дұрыс жауап емес дұрыс мақсат өз сөздеріңізбен қол жеткізгіңіз келген сіздің тыңдармандарыңыздың әрекеті өз сөзіңіздің мақсатын қалыптастырудың ең қарапайым құралын көрсетемін осы таныстырылымнан кейін мен деген сөйлемді жалғастырыңыз мысалы осы таныстырылымнан кейін тұтынушылар біздің компанияны сенімді серіктес ретінде танып келісімшарт жасағанын қалаймын немесе осы таныстырылымнан кейін әкімшілік біздің ұсынысымыздың болашағы бар екенін көріп біздің жобаға бюджеттен қаражат бөлінгенін қалаймын немесе осы таныстырылымнан кейін тыңдармандар өз мәселелерін түсініп оны біздің қызметіміз арқылы шешуге тырысқанын қалаймын мақсатыңызды қалыптастырып алған соң оны екі бөлікке бөлу керек орталық тезис оны таныстырылым толықтырып тұрады және нәтиже түсінікті болу үшін мысал келтірейін бірінші мысалымыз естеріңізде ме осы таныстырылымнан кейін тұтынушылар біздің компанияны сенімді серіктес ретінде танып келісімшарт жасағанын қалаймын орталық тезис біздің компания сенімді әріптес нәтиже шарт жасау енді сізге сіздің әріптес ретінде сенімділігіңізді дәлелдейтін үш төрт маңызды дәйек табу керек мысалы сізде кәсіби мамандардан құралған команда бар өндірістік база бар жеткізушілермен ұзақ мерзімді шарт жасалған өзге тұтынушылардың сізбен жұмыс тәжірибесі бар сізде тұтынушыларды қолдау қызметі жұмыс жасайды тексерілген технология бар және тағы сол сияқты сіздің дәйектемелеріңіз нақты және сізге тікелей қатысы болуы керек жаттанды сөздермен клишеден бас егер сіз нәтижеміз келісімшарт жасасуды қарастыратын болса бұл жағдайда келісімшарт жасасуға шақырту жеткіліксіз тұтынушыға қамқорлықты баса айғақтайтын сөздерге маңызды жайттарға назар аударыңыз мысалы түрлі жағдайлар бір ретті қызмет түрі абоненттік қызмет көрсету кепілдендірілген мерзім және тағы сол сияқтылар егер сіз мені мұқият тыңдап отырған болсаңыз өз таныстырылымыңыздың былайша айтқанда қаңқасын байқаған боларсыздар енді кіріспе және қортынды бөлігі қалды Қортынды бөлігі қарапайым ғана назарларыңызға рахмет дегеннің орнына іс әрекетке шақыратын сөздерді қолданған дұрыс нәтиженің қандай боларын тыңдармандарыңызға айттыңыз енді осыны жүзеге асыруды ұсыныңыз және таныстырылымда өзіңіздің байланыс нөмірлеріңізді міндетті түрде қалдырыңыз әйтпесе қонаққа шақырып алып мекен жайыңызды айтпағаныңыз дұрыс болмайды